денсаулық сақтау басқармасының рекомендациясына қарай көбіне біз науқастарды емдейміз. Жеңіл түрі, жаңа симптомсыз түрлері. Симптомсыз түрлері көбінесе ол самоизоляция. Организм өзі күресу керек вируспенен. 14 күнге дейін самоизоляция өзі үйде отыруы мүмкін. Симптомды түрі пайда болатын болса, желательно дәрігермен хабарласқан дұрыс. Ол кісінің тек қана ол бір коронавирустан болған симптомы болса, онда вирусқа қарсы дәрілер ішеді, парацетамол қызуын төмендететін дәрілер ішуге болады. Ал енді жаңағы қосымша аурулары болып, сахарный диабет, жаңағы жүректің ишемия аурулары болатын болса, онда ол кезде дәрігермен хабарласқан дұрыс.